Ассалаумағалейкум. Сіздермен бірге Арайлы Астана бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Сырым Әуесхан. Қаланың қақ ортасындағы мұхит аралы туралы не білесіз? Думан ойын-сауық орталығының сан алуан артықшылықтары бар. Ол Астанадағы алғашқы демалыс орындарының бірі. Әйтсе де, өз ішіне Орталық Азиядағы жалғыз ғана мұхит аралын, яғни океанариумды, джунгли аниматроникстер театрын, сфералық және 5D форматындағы кинотеатрларды және тағы басқа 21-ші ғасыр ғажайыптарын орналастырған бұл керемет кешен әлі күнге дейін көп мәдени ошақтардан алға озып келеді. Аты алашқа тарамаған Ақмола атты кішігірім қалаға елорда мәртебесі берілген кезде оның дәл осылай көркейіп кетеріне көп адам сенбеген болатын. Ал мұхитпен мүлдем шектеспейтін Қазақстанның астанасы болған сол шаһарда өзінің мұхит аралы болады деген қиял бірде-бір қазақтың үш ұйықтаса түсіне кірмеген болатын. Ендеше Орталық Азиядағы жалғыз ғана Думан мұхит аралы біздің елімізде болғаны зор мақтаныш. Ойын-сауық орталығында көпшіліктің көңілін көтеріп, қуаныш сыйлайтын әр түрлі аттракциондар, тартымды көрмелер ғана емес, халықтың дүние танымын кеңейтетін, табиғат тылсымдары туралы тың ақпараттар беретін арнайы залдар да жетерлік. Біздің жасанды мұхит аралының ерекшелігі әлемдегі, бұл бір шөл далада орналасқан объект болып есептеледі. Басқа елдерді алсақ, шетелдерді, олар жаңағы теңіз немесе мұхиттың жағасында орналасқан. Тіпті жапондықтар мен Австралияны алатын болсақ, олардың теңіздің жағасында, бірақ судың астына орналастырып жібергенде, олардың жетістігі сол табиғи жаңағы теңіз не мұхит суын сол жерден олар алатын болады. Ал біз болсақ, ол жасанды суды, теңіздің суын біз жасанды жасаймыз да, осы жерде неше түрлі компоненттерін қосып, жаңағы шетелдерін теңіз тұздарын жаңағы алып, солардың бәрін қосып жасанды теңіз суын жасаймыз. Бұл орталық жыл санап жетіліп, ай санап алға озып, күн санап қарқынды дамып келеді. Думан кешені ең алғаш ашылған 2003 жылдан бері жыл сайын жаңа ерекшеліктерімен толығуда. Десек те, ғимараттың негізіне айналған мұхит арал әлі күнге дейін бұл кешеннің ең танымал әрі ең айрықша тұсы болып тұр. Әуелде айтқанымыздай, осынау мұхит арал Думан ойын-сауық орталығының ең ерекше бөлігі. Мұхит аралдың су қоры 3 миллион литрді құрайтын болса, жалпы оны әзірлеуге 120 тоннадай теңіз тұзы қажет болған екен. Мұнда жердің түкпір-түкпіріндегі теңіз жәндіктерінің 100-ден астам түрінен құралған 2000-нан артық теңіз тұрғындары тіршілік етуде. Ең қызығы, дәл осы мұхит аралығында арнайы мамандар өздеріне қауіпті болғанмен көрермендерге қызықты болатын көріністер көрсетеді. Яғни, тірі жыртқыш акулаларды өз қолымен тамақтандырады. Мұхит арал түбінде жылжымалы жолмен жарақтанған, қалыңдығы 7 сантиметрлік акрил шынысынан жасалған 70 метрлік дәлізі бар. Және әр түрлі көлемдегі 11 аквариумды екі үлкен көрме аймағынан тұрады. Аквариумдердің әр түрлі тұрқы табиғи жағдайларына жақындатылған балықтар тіршілігіне көз салуға және жыртқыш балықтар мен кәдімгі балықтарды қоректендіру барысын қадағалауға мүмкіндік береді. Мұхит аралдың жұмысын балықтардың тіршілігіне барынша қауіпсіз материалдардан жасалған 11 шақырымдық турбалардан 34 қуатты сорғы мен әр қайсысының сыйымдылығы 200 мың литрлік 6 құм сүзгіден судың химиялық құрамы мен мөлдірлігін қамтамасыз ететін көптеген сүзгілері бар тазарту қондырғыларынан тұратын теңдесі жоқ жүйе жүргізіп тұр. Бұл әкелінген суасты жәндіктерінің күтілімі енді күнделікті қадағалаймыз, бақылаймыз. Олардың ішіндегі аурулары болады, кейде мәжбүрлік болса, біз өзіміздің жаңа аквариумист
тек жаңа мамандар бар, соларға хабарын беріп, осы судың ішіне жаңа балықты аулап, карантиннің зонасына, сол жаққа орналастырамыз. Ол сол жақта емделіп, сосын әбден болғаннан кейін қайтадан өзінің ортасына қосылады. Бірінші көрме аумағына оңтүстік Америка мен оңтүстік Шығыс Азияның тұщы суларын мекен етушілер қойылған. Мәселен, пиранья тұқымдастары олардың жыртқыш та қомағай өкілдерімен де, пиранияның өздерімен де, сондай-ақ момын әрі вегетариан ағайындары пакулермен де сап түзеп, келушілер назарына ұсынылады. Тап осы жерден бұларға қоса теңіздер мен мұхиттар жағалауларының теңіз жұлдыздарын, бағзы замандар өкілі хелицерийлерді, ершік шаяндарды, саяқ шаяндарды, ұзын мұрттарды және теңіз шаянын көруге болады. Первым делом сразу делаем осмотр наших гидробионт. Біз күнде жұмысымызды бастамас бұрын өзіміздің гидробионттардың жағдайын қараймыз. Аквариумды және балықтарды тексереміз. Тексерудегі мақсатымыз балықтар ауру ма, жоқ сау ма, қай балықтың тіршілікпен қамтамасыз ету жүйесін ауыстыру керек, қай балықтың жылытқышын ауыстыру керек, қай балықтың суын ауыстыру керек. Міне, мақсатымыз осы мәселелерді анықтау болып табылады. Осы маңнан аквариумдерде жүзген жыртқыш балықтар, тас балықты, қанатты теңбілдерді, безер балық түрлерін, кірпі балықтарды көре аласыз. Ал бас аквариумда мұхит аралдың ең үлкен тұрғындары акулалар. Олармен қоныстас салмақтары мен тұлғалары жағынан акулалармен иық теңестіре алатын алып теңіз алабұғалары, үлкен патша балықтар, жарғанат балықтар мен басқа да үйірімен жүретін балықтар тіршілік кешуде. Мұхит аралды мекендеушілердің тіршіліктері былайғы көзге байқала бермейтін оқиғаларға толы. Дегенмен, сіз оларды қоректендіру сәттерін қызықтай аласыз. Күніне екі рет Думан орталығының су астында жүзгіш мамандары өздері үшін қатерлі болғанымен көрермендерге қызық акулаларды қоректендіру атты шоуды ел назарына ұсыну үшін тұңғиық түбіне түседі. Ал бұл джунгли атты еліміздегі жалғыз ғана аниматроникстер театры. Өзіндік ерекшелігімен дараланатын айрықша жаңа форматтағы театр ашу идеясы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа тиесілі. Бұл театрда жаңа заманауи технологияларды пайдалана отырып, табиғат тамашаларымен және хайуанаттар әлемімен танысу мүмкіндігі бар. Аниматроника негізінен мультфильм немесе кино түсіргенде қолданылатын тәсілдің бір түрі. Осы тәсіл арқылы қалыпты жағдайда түсіру мүмкін емес объектілерді арнайы технологиялық құралдар арқылы кішірейтіп немесе үлкейтіп түсіру мүмкіндігі туады. Мысалы, Кинг-Конг немесе динозавр сияқты жануарлар осы аниматроника әдісі арқылы қолдан жасалады. Міне, осындай жүйеге сүйенген Думан ойын-сауық орталығындағы аниматроникстер театры көрермендерге джунглидегі сан алуан хайуанаттардың көрсететін қойылымын тамашалауды ұсынады. Атракцион джунгли представляю, занимаемся и ремонтом аниматрониксов, и занимаемся изготовлением новых аниматрониксов. Біз осы джунгли аттракционында жұмыс істейміз. Біз жаңа аниматроникстер жасаумен де, бұзылған аниматроникстерді жөндеумен де айналысамыз. Алдағы уақытта да осы аниматроникстер театрына қатысты түрлі жоспарларымыз бар. Жалпы бұл аттракционның жобасы қарқынды түрде өзгеретін, күнделікті дамитын табиғат көрінісі ретінде жасалынған. Яғни, ол бір қалыпта тұрмауы керек. Мұндағы барлық экспонаттар бір күйден мүлде басқа бір күйге өзгеріп, трансформациялануы керек. Немесе, шынайы тіршіліктегі сияқты бала кезінен бастап өсуі керек.
Мысалы, біздің динозаврдың жұмыртқалары орналасқан ұямыз бар. Ұядағы сол жұмыртқалардан кішкентай динозаврлар жарып шығып, олар аз уақыттан соң осы алаңда жүгіріп жүрсе, керемет емес пе? Негізгі қиялымыз да сол. Біз осыған ақырын жақындап келеміз. Алла нәсіп етсе, солай болады деп ойлаймын. Меніңше, бұл аттракцион күннен күнге жақсы бола бермек. Мен оған сенімдімін. Возможности, сами видите, какая здесь красота. Очень похоже все на настоящее. Все эти камни, все эти скалы, деревья, растительность. Можно кино снимать, честно говоря, здесь. Потому что люди работали от души, с удовольствием. Бұл жоба осыдан 7 жылдай бұрын басталған. Театрдағы барлық табиғат көріністері өте шынайы құрастырылған. Әйтсе де, театр бұл жетістігімен тоқтамақ емес. Алдағы уақытта да аниматроникстер театрын түрлендіру жоспарлары жасалуда. Этот проект, он такой значимый, не было в Казахстане подобного. Наверное, сейчас еще нету. Түсінесіз бе? Бұл жоба өте құнды. Бұндай жоба бұрын соңды Қазақстанда болмаған. Меніңше, әлі де жоқ. Сол себептен де біз үлкен жауапкершілікті сезіндік. Бұл жобаны жасауымыз мемлекеттің бізге артқан сенімінің көрінісі еді. Бұған дейін біздің халық бұндай көріністерді тек шетелде немесе теледидардан ғана көре алатын. Ал қазір міне, біздің қазақ елінің тұрғындары, астанамыздың қонақтары шекара аспай-ақ біздің орталығымызға келіп, барлық кереметті тамашалай алады. Әрине, бәрі бұдан да жақсы болсын, бұдан да ауқымды болсын деген шынайы ниетіміз бар. Ол үшін өзімізде де барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Өзіміздің шеберханаларымыз, әр саладағы дайындалған мамандарымыз, компьютер мамандары да, суретшілер де, жөндеу жұмыстарын жасайтын қызметкерлер де бар. Сондықтан керемет жобаның негізі салынған деуге әбден болады. Говорящий корал встречает гостей Думана. Вот, он был сделан в прошлом году. Думан ойын-сауық орталығында шынайы табиғат әлемімен қатар виртуалды әлемге де сапар шегу мүмкіндігі бар. Бұл сөзіміздің дәлелі. Бұл кешендегі 5-ді, тіпті біз отырған 8-ді кинотеатрлары кез келген отбасылық демалысты қызықты әрі тартымды етпек. Себебі бұл кинотеатрлардың әсері соншалықты сізді кино әлеміне сүңгітіп, кинодағы кейіпкерлердің тынысына дейін сізге, яғни көзілдірік киіп, экраннан көз алмай отырған көрерменге сездіреді. Думан ойын-сауық орталығының өзіндік ерекшеліктері жетерлік. Бұл ғимараттың қонақтары мұхит аралдан, мұхиттың балығы мен маржанын да, джунгли театрынан, джунглидің жануары мен тарзанын да, 8-ді кинотеатрдан виртуалды әлемнің ар жағында көре алады. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламамыздың өзегі болған Думан ойын-сауық орталығы келушілердің ойыны мен сауығын ғана көбейтіп қоймай, сонымен қатар ойы мен танымын арттырары да сөзсіз. Ендеше астаналықтар үшін өзінің демалысын осы мекемеде өткізу пайдалы болмақ. Сіздермен бірге болған арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.